Саламатсыздар ма, балалар? Қазір қарастыратын тақырыбымыз ол тотығу-тотығыздану реакцияларын қолдана отырып, процесін қолдана отырып, реакцияны теңестіру. Алдымен қарастырып алу керек, тотығу-тотығыздану реакциясы дегеніміз не? Ол реакциямыз, реакция барысында элементтер бір-біріне электрондар лақтыратын реакцияларды айтады. Яғни, егер де атомдар бір-біріне электрон лақтыратын болса, олардың заряды өзгеру қажет. Сол себепті ең бірінші жасайтын затымыз осы реакцияның ішінде кімнің тотығу дәрежесі өзгеріп жатыр, соны анықтап алуымыз қажет. Ең бірінші, барлығының зарядтарын жазып шығатын болса, өзгеретін затын жазу керек. Яғни ең бірінші анықтауға болады ол жай зат, яғни хлордың заряды 0-ге тең болады. Ал стрелкаға, яғни реакцияға дейін бізде жай зат ретінде хлор жоқ, сол себепті хлордың заряды шынымен де өзгеріп жатқанын тез анықтаса болады. Яғни хлорымыз минус зарядтан 0-ға дейін ауысып жатыр. Келесі заряды ауысып жатқанын анықтаса болады, ол бізде марганец, яғни мында оның заряды плюс 2. Ал мына жерде марганец зарядты анықтау үшін оттектің заряды минус 2, көбейтеміз минус 8, калийдікі плюс 1. Жалпы қосылыстың заряды 0-ға тең болғандықтан минус 8 плюс 1 жетіспей жатқан, ол бізде плюс 7, яғни марганецтің заряды плюс 7-ге тең болады. Яғни мына жерде хлор мен марганец бір-біріне электрондар лақтырып жатыр деген сөз. Оны анықтап келесі реакцияны жазатын болсақ, реакцияның нәтижесінде марганец плюс 7-ден ауысып жатыр марганец плюс 2-ге. Егер де атомда плюс 7 деген заряд болатын болса, ол нені білдіреді? Біздің жағдайда марганец плюс 7 дегеніміз марганецқа 7 электрон жетіспейді деген сөз. Яғни 7 электрон айырылып қалды. Ал реакция нәтижесінде ода 2 электрон жетіспейді, яғни 2 электрон айырылып қалған. Онда нені білдіреді? Реакция нәтижесінде марганеціміз 5 электрон өзіне қосып алды деген сөз. А хлорды жазатын болсақ, хлордың бір атомы заряды минус 1-ге тең, а реакция нәтижесінде хлордың 2 атомы бір-біріне қосылып, хлор молекуласын түзген 0 зарядты. Сәйкесінше, минус заряд деген ол бізге білдіреді, бір электроны артық, ал нәтижесінде екі хлор қосылған кезде олардың ешқандай электрондары артық емес, 0 деп тұр. Сонда бізге білдіреді, хлордан екі электрон кетіп жатыр деген сөз. Тотығу-тотығыздану реакциясы бізде негізделген қанша электрон кететін болса, сонша электрон бару қажет. Біздің жағдайда әзірше дұрыс емес болып тұр, яғни хлордан екі электрон кетіп жатыр да, бірақ марганецте 5 электрон бар жатыр. Оны теңестіруіміз керек. Сол үшін біз ортақ бөлімін қолданамыз. Сол кезде біз былай 2 және 5 деген сандарын қоямыз. Бұл нені білдіреді? 2 марганец өзіне электрондарын толықтырған кезде бізде 5 хлор атомдары ауысу қажет болады. Хлор 2-ге. Оның бәрін жазатын болсақ, теңестіру кезінде марганец плюс 7-нің алдына 2 қоюымыз керек. Марганец плюс 2-нің алдына 2 қоюымыз керек. Ол, яғни 2-лер мынамен әсер етіп жатыр. Және мұнда хлор 2-нің алдына 5 қойымыз керек та, бірақ мұнда 5 деген коэффициентті H хлордың алдына қоя алмаймыз, өйткені минус зарядты хлорымыз тек қана хлор 2-ге ғана емес, ол калий хлордың және марганец хлоридінің құрамына кіріп жатыр. Сол үшін біз айта аламыз мұнда, ана жерде 2 мұнын келіп біз, мұна жерде H хлордың алдында коэффициент 10-нан жоғары болады, яғни 5-2 көбейтсек 10, 10 хлор минус бізде хлор минустен хлоридке ауысып отыр да, а одан бөлек бізде тағы да калий хлордың және марганец хлоридінің құрамына кетіп жатқан хлордың сандары бар. Оларды анықтау үшін реакцияны ары қарай өзіміз теңестірсек болады. Калий мында 2, мынаның алдына 2 қоямыз. Марганецтің алдында 2 тұр, мында 2 қоямыз. Сонда жалпы хлорлардың саны мында 10, мында 4, 14, мында 2, яғни 16, сонда алдына қоямыз 16. Суды тексеріп көрейік. 16 оттек болса, оның алдына қоямыз 8. Оттектердің санын қарастыратын болсақ, 8 оттек бар. Мұнда 4 көбейтілген 2, 8 оттек бар. Келесі қарастыратын реакциямыз, ол бізде таза күмістің концентрлі азот қышқылымен әрекеттесуі. Реакция нәтижесінде бізде күміс нитраты бір валентті, NO2 және су түзіледі. Кімнің заряды өзгеріп жатқанын қарастыру үшін, әр қайсының зарядтарын анықтап алу қажет болады. Ең бірінші өзгеріп жатқан заряд ол бізде күміс. Өйткені реакцияға дейін күміс таза күйінде кездестірген, яғни оның заряды 0 болады. Мына жерде тұздың құрамында күмістің заряды плюс 1 болады. Және концентрлі азот қышқылында азотың заряды плюс 5. Оны есептеп алсақ болады минус 2, көбейтеміз 3-ке минус 6 заряд береді. Сутек плюс 1 заряд береді. Жетіспей тұрған сан ол плюс 5 заряд. Жалпы ашықтығы 0 болу керек. Және мына жерде азот 2 түрі бар. Біреуісі плюс 5 зарядты. Ол бізге қызықты ем
есептен оның заряды өзгеріп отқан жоқ. Келесі азотының заряды плюс 4. Оның заряды өзгеріп отқан, сол себепті соны аламыз. Енді келесін қарастырып көл. Реакцияны жазатын болса, аргентум 0-ден аргентум плюс келесі. Аргентум 0 деген сөз, оның электрон және протон сандар бір-біріне тең деген сөз. Ал аргентум плюс ол жерде бір электрон жетіспейді деген сөз. Сәйкесінше, реакция нәтижесінде күмісіміз бір электронын жоғалтты деп есептейміз. Ал азотты қарастыратын болсақ, азот плюс 5 ол 5 электрон жетіспейді деген сөз. Реакция нәтижесінде азот плюс 4 кеосты, яғни ол 4 электрон жетіспейді деген сөз. Онда реакция нәтижесінде ол 1 электрон қосып алды деген сөз. Бізде барлығы жақсы болып тұр, яғни күмісіміз 1 электрон жоғалтып отыр, ал азотымыз 1 электрон өзіне қосып жатыр. Ешқандай теңестіру қажет етпейтін сияқты көрінеді, бірақ та бұл жерде азот азотқа мән беруіміз керек. Азотқа мән беруіміз керек, өйткені бір өзіне бір электрон қосып отырған азоттың типі реакциядан кейін ол мынау ғана. Яғни одан бөлек өзіне қоспай электрон қоспай жатқан азотымыз бар, яғни ол мына жерде. Егер коэффициенттерді қоятын болсақ, бізде аргентумның алдында бірдей коэффициент тұрады, оған сенімдіміз, мынаған сенімдіміз, мына жерде тұратын коэффициентке сенімдіміз де, ал келесі мына жерге бір қоя алмаймыз, өйткені бізде мына жерде тағы да азотымыз бар. Сол себепті мына жерде бір азот бар, бір азот бар, екеуін есептеп алдына 2 деген коэффициентті қоямыз да, бізге осымен теңестіруіміз аяқталатын болады. Оттегімізді есептей салайық, оттег алтау. Мына жақта 3-еу, 2-еу и номен жалпы 6-ау болады. Егер де тағы да осындай қалайтын тақырыптарың болатын болса, WhatsApp-қа немесе Instagram-ға жазыңдар. WhatsApp номер және Instagram-ның логині бізде астында орналасады.